Баршаңызға қайырлы күн, құрметті YouTube арнамның көрермендері. Бүгін сіздермен турецкий лимонад дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге небәрі 2 апельсин, 1 лимон қажет болады. Барлығының қабығын жуып, тазалап, осылай бөлшектеп, турап алып, блендерімізге салып, жақсылап езіп аламыз. Ал егер де блендер болмаған жағдайда қабығын үккіштен өткізіп, яғни теркамыздан өткізіп, ішіндегі сулы жерін езіп алсаңыздар болады. Жаз айында керемет таптырмас сусындардың бірі, салқындатып ішсеңіз шөліңізді қандырады. Блендерден езіп алған апельсиндерімізді ыдысымызға салып, дәл осылай лимонымызды да турап аламыз. Бұны да бөлшектеп турап, блендерімізге салып, жақсылап езіп аламыз. Егер де блендер болмаған жағдайда тура апельсин сияқты қабығын ашып, сулы жерін езіп алсаңыздар болады. Енді дайын болған лимондарымызды да апельсиннің үстінен салып, салқындатылған суымызды құямыз. Алдын ала холодильникке салып, салқындатып қоюларыңыз қажет. Енді осы дайын болған езбемізді холодильникке жарты сағатқа жібереміз. Көріп тұрғандарыңыздай сары светке еніп, әдемі болып дайын болған. Енді бұны жақсылап ситаның көмегімен өткізіп аламыз. Арасына кішкене түйіршіктері кетуі мүмкін. Ол ештеңе етпейді, тағы екінші қайтара сүзіп аламыз. Ситаның орнына марлені қолдансаңыздар да болады. Барынша суын шығарып аласыздар. Көріп тұрғандарыңыздай керемет түске енген. Енді дайын болған осы сусынымыздың үстінен қантымызды құйып алып, араластырып, қайтадан сүзгіштің көмегімен өткізіп аламыз. Қалып кеткен осындай түйіршіктері болуы мүмкін. Менде қанты толық ерімеген, барлығын салып, міндетті түрде ертіп аласыздар. Қантын жақсылап араластырып, енді үстінен салқындатылған сарағашымызды құйып аламыз. Дайын болған осы сусынымызды барлығын жақсылап араластырып, графинімізге құйып, қонақтарымызға ұсынып, немесе өзіміз іше берсек болады. Мұз қоссаңыздар да болады. Барлықтарыңызға жасауға кеңес беремін. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз.